Қарағанды облысының шет аудандағы Қотыртас мазарынан қола дәуіріне жататын көне жәдігерлер табылды. Қорымды қазу кезінде жебенің ұшы, жылқының сүйектері және әскери арбаның қалдықтары мен мүйізден жасалған ауыздық шыққан. Құнды жәдігерлер қазір зерттеуге жіберілді. Бұл маңда көне қорымдар өте көп. Осыдан 2 жыл бұрын Биғазы Дәндібай мәдениетіне жататын пирамида тәріздес қаражартас қорымы табылған болатын. Содан бері бұл маңай түбегейлі зерттеліп жатыр. Археологтар қазба жұмыстарын жүргізіп жатқан шағын қорымдар осы жерден алыс емес. Ал іргеде Талды өзені ағып жатыр. Бұл өзен мен көлдердің жағасы адамзат тіршілігінің күре тамыры болғанын көрсетеді, дейді археологтар. Вот здесь тоже интересное погребение. Бұл біздің заманымызға дейінгі 2-ші мыңжылдықтың алғашқы ширегіне жататын көне қорым. Мұнда алдымен аттар, сосын оларға жегілген әскери арбаның қалдықтары көмілген. Ерекшелігі осында болып тұр. Бұл сол кездегі ат үстіндегі жаугершілік заманды білдіреді.